Şpiyon boluğa, tınşı boluğa, cansız boluğa mäjbürlöp jatır eken. Kıtay ulttık barlau kizmetinin kizmetkerleri Kıtayga tuşlap bargan Kazakstan azamattığın algan Kıtay kazaktarın. Bul tural bizge öte köp akparattar gelude. Kadimgi awuldandık kalaşıktık dengeydegi, oblıstık dengeydegi Kıtay Ulttık Kaupsızlık Mekemesinin kizmetkerleri, Ulttık Kazağı da var, Kazağ emesi de var. Jay 5-ci sınıptık, uzasa 8-ci sınıptık sawatı var, kemper şaldarga deyin, sol jerdegi tuusun körgölü bargan kezinde, älgilerdi bopsalap, korkutup, Kıtayda kalgan bala şağasın aytıp, eskertip, bulardın jağdayı kıyın boladı. De bizge kizmet iste, akparat berip tur, bargan jeringde, toyda, ölümde, nazirde, ne gördün, bizdin tapsırman orında otur dep, olardı korkutadı eken. Akşanın şetin şıgarıp, akşanı jıltıngdatıp, payda berip turamız, Kıtayda kalgan balandı, kızıngdı jaksı kizmetke koyamız dep, söytüp, kızıktıra deken, korkuta deken, bopsalay deken, selbespesen, saykespesen, şegaradan ekinci kırgızbey koyamız, balandı, kızıngdı aytıp jüberemiz, bitip jüberemiz dep korkuta deken. Bul turalı bizge kadimgidey, aul adamdarının özü kabarlasıp aytıp jatır. Bastabında elegen jokpız, osı soñgı kezde bunday kabar öte köp kelgenden keyin nazar audardık. Bul anau 2017 jıldan bastaldı. Сөйтіп жай қарапай малшы диқан егінші таксист жай саудагер бақалшының өзіне дейін сөйтіп Қытайға шпион болуға, Қытайдың барлау қызметіне жұмыс істеуге, ақпарат жинауға, селбесуге ашық әшкере үндейтін, қорқытатын, бопсалайтын Қытайдың осындай қитұрқылығы көбейді. Енді мен қазақтарға айтам. Ақшасына да алданба, қулығына арбалма. Бопсаласа, бопсасына шыда. Айт, мен шетелдің азаматымын, Қазақстанның азаматымын. Маған сенің бұл сөзің жүрмейді. Менің саясатқа қатысым жоқ, сенің мұндай қызметіңе мен кіріспеймін, деп айт. Менің құқым бар. Мен туысымды көргелі келдім, басқа ештеңеге қызықпаймын, де. Бала шағаңды бопсаласа, айт. Менің Қытайда қалған ұлғыздарымды, бала шағамды, анау мынау болатын болса, Қазақстанда бізде тыныш қарап отырмаймыз де. Қысқасы осыны ашық айт. Ұлым бірдеңе болса, қызым бірдеңе болса, біз ол жақта тыныш қарап апарда жәркемдей бер, сұраусыз, сұрау жоқ. Қамайым десең қама, деп үнсіз отырмаймыз дегенді білдір қысқасы. Екіншіден, арыңды сатпа, ұятыңды сатпа. Ертең жаратушының алдында есеп бересің, соны ұмытпа. Үшіншіден, ертең Қытайдың компартиясы құлайды, сонда бүкіл арқып базадан шығады. Сол кезде ұлт сатқыны болып шығасың. Онсыз да олар қарапайым ауыл адамдарының ондай шпиондығына олар зәру демес. Бұл жерде олардың үлкен арамза айласы бар. Біз бұны 2017-тен бері 1000 рет лекциямызда айтып қойдық. Онсыз да олардың Қазақстанда кесік құлақты таңбалы құлдары бар. Омарәлі Әділбекұлы, Дүкен Мәсімханұлы, Мұқан Мамытханұлы деген үш қазақ бар. Үшеуінің анау Пекинде тіркетіп алған Қытай диаспорасы ұйымы дейтін ұйымдары бар. Ол Қытайдың бірлік сап дейтін мекемесінен олар қаражат алып отырады. Міне, бұл үшеуде менің үстімнен арыз жазған, мені соттатқан қазақтар. Бұл үшеу өткенде ғана Мұқан Мамытхан Пекинге барып, Ши Жинпинмен арасы 2-3 метр жерде бірге тұрып фотоға түсті. Үлкен құрылтайға қатысты. Омарәлі Әділбекұлы Қытай халық құрылтайының Пекин қалалық өкілі. Ол заманда бұл заман шетел азаматы өйтіп Қытайдың заң шығару мекемесінде қызметке тұра алмайды. Ал бұл сұмырайлар не қып отыр? Яғни бұлар Қытай азаматы өтіріктен Қазақстанның азаматтығын алып, Қытайдың мол қаражатын Қазақстанда парақор шіріген жүйенің аузы мұрнына тығып, ертең Қазақстанда билікке келуге, Қытай жоспарын орындауға, Қытайдың жоспары бойынша солардың сызған сызығымен жүрген адамдар. Енді қарапайым қазақты неге шпиондыққа бұлар бопсалайды? Мақсат ертең Қазақстанда бір қытайшыл билікті қалыптастыру. Бәрін бір тұтас,
орналастыру. Сиз баягы аулдук деңгээйдеги кызматкерсиз, аналар республикалык деңгээйдеги кызматкерлер. Онсуз да жогоруда аталгандан тыс бизди сотко берген, арыз берген канчама сумурайлар бар. Сонун баары Кытайга өздөрү түгүл акелерине дейин Кытайга жумуш иштейтин далилденди де. Ата журттун YouTube каналында менин үстүмдөн арыз жазган Серик Муратхандын акесинин өзү Оспан Батырдын жактастары болгон казактарды ашкерелеп, Кытайдын улуттук коопсуздугуна жумуш иштегендигин ашкерелеген аксакалдын видео сухбаты тур. Көрдүңүз бе? Сонда акеси Муратхан Оспан Батырга элескендерди мынау сонун Паленнин туусу, мынау Паленнин баласы Оспан Батыр менен жактас болду деп Кытайга кабар берип отурган. Ал онун баласы Серик Муратхан келип менин үстүмдөн сотто күбөгөр болду. Арыз жазып үстүмдөн. Бунун баары урпактан балага калат. Омар Али Адилбектин өзү гана эмес, онун акеси де маданият сортун көрсүндө сол Кытайдын кызыл балагы ити болгондугун жерлестер туустары айтып отур. Сондуктан бул архив калат. Эртең компартия кулаганда кара бет болосуңдар. Биз Казакстанда эркин демократиялы парламенттик республика орнатканда Кытайдын бүкүл купуя акпараты жарыяланып кеткен кезде улут саткыны болуп сотталасыңдар. Урпактан урпакка кара бет болуп каласыңдар. Урпактарың бала чагаң бетин көтөрө алмайтын болот. Мине эчтеңке купуя эмес мына дүйнөдө де, о дүйнөдө де. Сондуктан Кытай кичкентай коркутуп жиберсе, шошуп кетип, сызган сызыгы менен жүрүп кетсеңдер, онда ол өмүр бойуна өздөрүн опук жейтин үлкөн кателик болот. Акчасына кызыксаңдар, онда ол нагыз кудай урган кателик болот. Сондуктан мына карапайым казак өз укуктарын коргоңдор. Сендер бөлөк элдин азаматысыңдар. Олар коркутат, шыргалайт, бопсалайт. Коркпа. Алданба. Дирилдеме оларды көргөн. Мен шет эл азаматымын, маган сен эмне айтып турсуң де. Сен олар 2 сааттан артык тергей алмайт. Бирдеме десе мен шет элге кайтам, сен мен узак устай алмайсың де. Мен Казакстанга баргандан кийин де менин сол жерде улдарым, кыздарым, немерелерим бар. Ата журт дейтин үйүм бар. Мен кетерде сол үйүмдөргө арызымды берип кеткем, эгер үнсүз жоголуп кетсем издеуші бол деп те. Кытайдын бийлиги ата журттун атын эстеген кезде тизелер дирилдейт, себеби алардын төбөсүнөн уратын санкцияны Европа Американын каржылык экономикалык бүкүл осы кыспактарын ата журт салгыстып отур. Ата журтка кел барыз берген 10 неше миң казак, бүкүл туус тууганы болгондо 30 неше миң казак сол Кытайдагы 5 миллион казакты куткарып калды. Олар өздөрүнүн отбасын, туус тууганын гана эмес, күллө сол жердеги казакты куткарып калды олар. Әрине, бір жаратушы Алланың көмегімен және осы қазақтардың қарекетімен, ата жұрттың айналасындағы азаматтардың ерен еңбегімен. Енді сол қазақтарды босатты, бірақ бәрін емес, әлі қазақ түрмеде жатыр. Әлі қыспақта, жуырда ғана тағы бір топ интеллигенциялын ұстапты. Оспан Батырдың немерелерін 20 жылдан астамға соттап жіберді. Мысалы, енді міне қоғамдық ғылымдар академиясындағы жас ғалым жігіт Думан Жақып, Шыңжаң газетіндегі бір топ жігіт, тағы басқа интеллигент жастардың бәрін қамап кетіпті жуырда. Оның бәрін біз ақпаратқа шығарып, міне Американың медиасында жариялап тастадық. Сондықтан Қытайда бұл концлагер мәселесі формалды аяқтап, қазақтар формалды түрде еркінсіп отыр, бірақ барған елдің бәрінен естіп отырмыз. Казактарга бирин-бири аңдытып койган үрөй, коркунуч, адеги колдон той думанды көбөйтүп койган жаштардын баары ишүү, жаңы карызга бууп койган кредитти баспасына берген, бир үйдө 2 көлүк, 3 көлүктөн болуп кеткен, акеси, шешеси, эр жеткен ул кызы баспасына кредит менен көлүк алгыстып койган, өкмөт өзү келип алды ал деп алгыстып койгон. Ар кайсынын башында 20 жыл, 30 жыл төлөйтүн үйүнүн кредити, көлүгүнүн кредити баары бар. Әшейін жаңағы жас ұрпақ, немере шөбере басы бүтін Қытай болған, мектеп жабылған, әжесі мен атасы немересінің тілін білмейді, оны ойлап жүрген ұл мен қыз келін жоқ. Міне, бұт-шыт бір заман боп тұр оларды. Әдейге қолдан әуейлендіріп, қоғамды бейбастақтандырып, қоғамды әдейге сондай бір бұт-шыт тасталқан болған ұлт туралы ауыз ашуға болмайтын, дін туралы тіптен айтуға болмайтын қалға әкеп қойған. Енді Қазақстаннан барған қарапайым шаруа адамын сөйтіп отыр. Олардың мақсаты Қазақстандағы жергілікті қазақ пен Қытай қазағының ортасын әдейі жіксалу.
Ertең мына Қазақстанның сатқын билігі ойбай Қытайдың шпионы деп бір 20-30 қазақты ұстайды. Әлгі жаңа шекесінде таңбасы бар Қытай құл деп шекелерінде бадырайған таңбасы бар Қытайдың құлдарын ұстамайды. Қарапайым жай қазақты ұстайды. Сөйтіп Қытайдың қазағы Қытайдың шпионы деп әдейі жергілікті қазақ пен Қытайдың қазағының ортасына от салмақ бұл сұмырайлар. Әрине Қытай үшін жұмыс істейтін қазақ бар. Ол тек Қытай қазағы болып қана шектелмейді. Қазақстанның өз қазағы Қытайға жұмыс істейді. Қытайшыл сатқынның алды Ақордада отыр. Назарбаев Қытайшыл ит болатын. Тоқаев та Қытайшыл ит. Мәсімов те Қытайшыл ит болды. Міне, қазіргі мынау Абзал Құспан депутатын ойбай Қытайдың қылмысын ашпа деп баяғыда Сайрагүлге қаншама қоқан-лоқы жасаған. Ол да Қытайдың ақшасын алған ит. Қазіргі мына Қазыбек Иса деген неме Пекинде Ши Жинпин дүние жүзі саяси партияларын жиналысын ашқанда ұшып барды сол жерге. Ол да сол Қытайшыл ит. Соның қазағыны Қытайда ештеңке жоқ, Қытайда бәрі дұрыс, бәрі жақсы деген анау кімнің? Аятжан Ахметжанның өтірік мақаласын жариялады ғой. 17-ші жылы біз осы тақырыпты шулатып көтеріп жүргенде. Қытайда ештеңе болып жатқан жоқ деп Аятжан Ахметжан деген сұмырай сонда мақала жазды ғой. Соны Қазыбек Исаның Қазақ үні газеті жариялады. Сондықтан бұл мәселеде сақ болайық қазақтар. Өте сақ болайық. Және бопсаға шыдаңдар, қорықпаңдар, өз құқыңды қорға. Осыны қатаң түрде ескертемін. Ертең сол Қытайға жұмыс істегендердің еш қайсысы халықтың қарғысынан аман қалмайды. Біз Қазақстанда демократиялы, парламенттік, тәуелсіз, азат республиканы құрған кезде ұлт сатқындарының барлығын жазалаймыз. Бейне Нюрнберг сотында халықаралық екінші дүниежүзілік соғыстан кейін фашистерді жазалап дарғасқан сияқты Қазақстанда да орыс құл ұлт сатқындары мен Қытай құл ұлт сатқындарын жазалаймыз. Және мынау қазақты аздырып тоздырып жүрген қалың секта басты онда жазалаймыз. Биліктің итаршысы болып жүрген қалың жалдамалы жазғыш жалақорларды оларды да жазалаймыз. Және сатқындар моласы деген үлкен мола орнатамыз. Ұрпақтары өз әке шешесінің өз ата бабасының бетіне түкіретіндей бет бұрып кететіндей бас тартатындай қалға келеміз. Ал шынай ұлтшыл қазақтар нағыз шынай әділ таза демократиялы Қазақстанды орнатамыз. Құрметпен Серік Жанбілашұлы. Айтпақшы біз ата жұрт дейтін WhatsApp-та канал аштық. Тура осы аудиомның үстінде ата жұрт деген жазу тұр. Қазақ кирил жазуымен. Сол жазуды бисмилла деп саусағыңызбен түртіп қалсаңыз жаңа біздің каналымыз шыға келеді. Сол экраныңыздың оң жақ шекесінде орысша подпис деген жазу, не ағылшынша лесу деген жазу тұрады, follow деген жазу тұрады. Әйтеу экраныңыздың оң жақ шекесіндегі сол жаңағы ата жұрт деген жазуды түрткенде бір экран ашылады, соны басып кеп қалсаңыз, біздің каналдың тұрақты оқырманы боласыздар. Осындай хабарларымызды тыңдап отырасыздар. Аман сау болыңыздар, құрметпен Серікжан Біләшұлы. Қытайдың шпионы демекші. Қазақстандағы Қытай диаспорасы ұйымдарының жетекшісі Омарәлі Әділбекұлы, Дүкен Мәсімханұлы, Мұқан Мамытқан дегендер, енді олар нағыз Қытайдың адал құлдары. Құлақ кесті құлдары, таңбалы құлдары. Олардың Қытайға адалдығы енді тілмен бейнелеп жеткізуге келмейтін адалдық. Анау баяғыда Қытайдың оқулықтарында дәріптейтін соғыста көпірді жару үшін жарылғыш бомбаны қолымен тіреп тұрып жарып жіберетін, өзін қосып жарып жіберетін Дуңсын Рүй деген бір Қытай болушы еді ғой. Жаудың пулеметін өшіру үшін кеудесін пулеметтің аузына төсеген Хуан Жигуаң дейтін Қытайдың қолдан жасаған батырлары бар еді ғой. Тағы сол сияқты баяғыда Лаңяшандағы бес батыр деп анау таудың төбесінен тас лақтырып жауды өлтірді дейтін, ең соңында өздерін лақтырып өлді дейтін сол сияқты. Бұл жаңағылар дегенің енді осы Қытайға адалдығы жағынан сол Дуңсын Рүй, Хуан Жигуаң дегендерді жолда қалдыратын, шаңғаптыратын қытайшылдар ғой. Олардың Қытайға адалдығында шек жоқ. Қытай оларға өл десе өледі, тұр десе тұрады.
Basın gerekiyordu dese basın beredi. Cüreğin düzülüp beri dese cüreğin düzülüp beredi. Yendi somdu yendi. Ölüp kalgan şeşelerini körünen kazıp suyuğunu alıp gel dese aparıp beredi özleri kazıp. Bulardın endi adaldığında şey yok. Ertең bular өлгөндө, әрине bular öz ajalı менен өлмөйт. Кытай ондай кулдарын өздөрү өлтүрөт. Ертең bular өлгөндө, ана Пекиндеги ана төңкөрүштүк курбандар кабрстандыгынан буларга арнай орун беретинде ак койтуп, ана Пекиндеги Тянанмен алаңына ошо үчүн эскерткич орнотса дегенде кем болмайт. Булардын адалдыгында кыйсап жок. Кытайдын миң катлы түгүл миллион катыны ар кайсы ондон ул тапса да туура осу Омар Али дүкөн мукандай Кытайга адал берилген ул таппас сен. Булар энди кул гана эмес Кытайдын кулу го, нагыз кулдар. Сондуктан Казакстанда Кытайшыл күчтөр алде кашан орнугуп турактап болду. Биринчи Кытайшыл Назарбай, экинчи Кытайшыл Токаев, үчүнчү Кытайшыл Карым Масимов. Энди ары карай санай бер. Казакстан бийлигинин өзүндө азыркы Казакстандык журналистикада, медиада, саясатта Кытайга жумуш иштейтин жумсак күчтөрдө кыйсап жок. Ал осудан кийин ойло. Неге Кытайга туушулап барган жай ауылдын кемпир шалдарына дейин Кытай улуттук коопсуздугу, Кытайга жумуш иштейтин шпион бол, жансыз бол, тыңшы бол, барлаушы бол, көз кулак бол деп бопсалайт, коркутат. Акча бер балдар каткысы келеди. Бунун барлыгында үлкөн аңгыма жатыр. Ягъни алар Казакстанда өздөрүнүн көлөңкөлүү өкмөтүн, ягъни deep state'ин курмакчы. Ал өкмөт курулуп та болду. Жаңа Асай корпорациясы дейтин корпорация алар сол deep state өкмөтүнүн казна министрлиги, Омар Али дүкөн дегендерин осы Кытайдагы Кытайдын Казакстанга жиберген губернаторлары, булардын ички жагында типти купия полицейлик жүйөдө бар болуу мүмкүн. Себеби Кытайдын Америкага, Европага жиберген купия полициялары ашкереленип жатыр. Купия полиция кызмет орундары ашкереленип жатыр. Агылшын тилде акпаратты көрсөңүздөр, бунун баары купия эмес. Жарыяланып кетти. Европа Америкада канчама Кытайдын заңсыз курган Кытай полиция мекемеси дейтин орундарын жаптырып жатыр. Нью-Йорктун өзүндө жаптырды. Энди мынау Кытай шет элге өзүнүн жагымдуу образын калыпташтыруу үчүн Конфуций институту дейтин балени курду. 2017 жылдан бери бул тууралуу миңдаган лекция сүйлөгөн чыгарбыз. Америкада, Европада аны жаппай жаптырып жатыр. Тепти Кытайдын үгүт насихатын жүргүзөтүн канчама медианы Америка мен Европа жаптырды. Ал Казакстанда казыр мемлекеттик медиалардын өзү Кытайдын жагымдуу образын үгүттөп насихаттап алек болууда. Соңгу кезде мынау Кытай мен визасыз режим орнагандан бери Кытайды мактайтын, жактайтын ааниши, блогер, күйүшү, айтыс акыны дейтин бале көбөйүп кетти. Осы ашейин Кытайда баары дурус, баары жаксы дей катты. Кытайга барып концерт өткүзгүч ана Сумурай, басында Грамми жок, көк мий өнөр жулдуздары, Кытайдагы казак, солардын тыңдармандары, солардын эң адал көрөрмөндөрү геноцидке ушурап, концлагерге миллиондоп камалып жатканда үндөрү ишине түшүп кетип эди. Жактар жабылып калып эди, ауздарына кум куюлуп калып эди. Энди жуурдан бери Үрүмчү кулжага ушуп кететин болуп, ички Кытайдагыдыр. Онун баарын ким каржыландырып отур? Әлгіндегі Қытай диаспорасы ұйымдары, Қытайдың жұмсақ күштері, Қытайдың жансыздықтары, солар өтіріктен неше түрлі кәсіпкер деген аттар мен әлгілерді Қытайға тасып апарып, енді Қытайды мақтап, жақтап, судан тұнық сүттен аққып, артығын асырып, жаманын жасырып әлек болып жатыр. Алданып қалмаңдар қазақтар. Қытай мен қазақ ешқашан осы бірге тату тәтті болып өмір сүрген демес. Кытайдын зымян жымыйганынан коркуу керек. Кытайдын каруунан эмес саудасынан корк деп алаш арыстар бекер айткан жок. Бул зулум Кытай сол ишиңе кирип, койнуңа кирип отуруп жаулайт. Бул тарыхтан бери солай. Кытайдан сак болуңдар калың элим казак. Кытайдан келген казакта, Казакстандын жергиликтүү казагы да Кытайдан сак болуңдар. Жалпы
Kazak bir nerseni bilu kerek. Oybay Kıtay jaw Kara Kıtay'dan Ors kutkaradı degen söz ottagan söz. Ol Ors imperşilderinin özün Kazakты korgoşu kuday kıp körsötü üşin şıgargan söz. Oybay Orstun imperlik otarlık baskınçılığından ekspansiyasından kutlu üşin Kıtay'a jakındasu kerek degen ol da ottagan söz. Ol da Kıtayşıldardın şıgargan söz. Bizge Ors da Kıtay da ata jok. Bırak körşün, Kuday korsan körşün, jau bolayık, kırlısayık dep jatkan jok biz. Sol körşünün zulumdığınan, üyrenip kalgan imperşildik pıygılınan saktan dep otırmız. Ors da Kıtay da biri jaksı biri jaman emes. Ekeu de zulum, ekeu de kanışer. Tarihtan beri demokratiyanın ne ekenin bilmey ketken, kalk abden toburlangan, toburluk dengege tüsüp kalgan, kan tögüstü, batırlık deytin, zulümdük de, yerlik deytin, sonday bir kavimdar. Bizden osu üç körşümüz, myna İran sarttar da, myna Ors da, myna Kıtay da, eşkaşan bizge jaksılık akelgen emes. Sak bolayıkşı kazak. Ken bolsan, jem bolasın. Jumsak adam jurtka jem, jumsak ağaş kurtka jem deydi. Sonduktan kazak sak bolgan abzal. Kurmetpen Serikjan Bilashula. Mına biz WhatsApp deytin programmadan ata jurt deytin kanal açtık. Tura osu audionun üstünde kazaktın kiril jazuumen ata jurt degen jazuu tur. Sol jazuudu turtup kalsaңыз sawsaңыз ben bismillah dep. Bizdin kanalımız şığa keledi. E kanalga kosuldum dep oylamaңыз. Onu men mesele şeşilmeydi. Sol ata jurt degen jazuudu turtup kalganыңызда şığa kelgen bettin üstünde ekranın üstüngü жағында, оң жағында подпис деген ағылшынша ілесу деген, follow деген жазу тұрады. Соны тағы да бір мәрте бисмилла деп басып қалсаңыз, біздің каналдың тұрақты тыңдарманы, тұрақты оқырманы боласыз. Бұл канал енді осы халықаралық саяси ауқым туралы, қазақтың ұлттық мүддесіне қатысты соңғы ақпараттар туралы, танымдық, нанымдық, тарихи ағартушылық лекцияларды тұрақты түрде жариялап отырады. Аман сау болыңыздар, құрметпен Серікжан Біләшұлы. Таратыңыздар, бөлісіңіздер, 60 апа 70 жетілеріңізге жеткізіңіздерші.